Ас болсын. Ас болсын. Алло, Сәлем, қалғалай? не болды? Даусың бір түрлі ғой. Жыным келіп отыр. Бұл жолы Қайрия Мыстаннан сөз естідім. Қойшы Құдай үшін. Менің түк жазығым жоқ, Гүлшен. Шевкет менімен ұрсатын болғасын бәрі басынатын болды. Қандай қақсық көретінді білсең ғой. Сенің де тіліңді білеміз ғой. Рахмет. Мұңымды шағатын адамды тапқан екем. Болды енді, ашуланба. Бүгін Фикрет келді. Солай ма? Не деп кеткенін Құдай білсін. Әйтеуір, сол кеткен соң үйді басына көшірді. Жоқ жерден Қайрия Мыстан ұрыс шығарды. Маған айтпаған сөз жоқ. Шевкетті көрсең ғой, жағы ашпады, бір сөз айтпады да. Маған бұлардан қайыр жоқ. Бұған әбден көзім жетті. Мен сөйлеп жатырмын, тыңдап отырсың ба? Иә. Мен де саған хабарласпақшы едім, бірақ таң атсын дедім. Не болды? Әзірге қоя тұр. Жының келіп отырғанда жараңа тұс сеппейін. Айтсаңшы енді Шевкетке қатысты ма? Иә. Анықтап біл деп едің ғой. Содан? Бірдеңе таптым. Не таптың? Ферхунде, Құдай үшін, мұны естігеніңді білдірмеш. Ешкім білмесін, әйтпесе жұмыстан қуылам. Қайдағын айтпаш, не таптың, айтсаңшы. Маған уәде берші. Жарайды, берем. Айтшы енді. Шевкет клиенттердің есеп шоттарын пайдаланыпты. Қалжыңдап отырмысың? Мұндай мен қалжыңдайм екен, Ферхунде. Клиенттердің ақшасын пайдаланып жүр деймін. Ұрлап жүрме? Айтуға аузым бармай отыр, бірақ солай. Сұмдық қой, сенімдімісің? Сенімді болмасам саған айтар ма едім? Алло, Ферхунде. Белден ұрылғандай болдым. Кейін сөйлесейікші, қиналып кеттім. Кейін өзің хабарлас. Жарайды. Адам бір түрлі болады екен. Әпкем бізден алыстап кеткендей. Бөтен сияқты. Тақсен аға бізден жақындау көрінді. Енді ерлі зайыпты ғой екеуі. Қараш енді. Келгеніне жөндеп қуана далмадық. Мауқымыз басып үлгермедік. Шевкет, балам, өзімді ұстай алмай қалдым, артық кеттім. Жөн айттың, апа. Бола берсін. Сен тиісіп жүрме, жарай ма? Құдай үшін, әйтпесе тіптен өкінетін болам. Мен үшін, балам. Жарайды. Болды енді. Әпкемдер әлі жетпеген шығар, е? Хабарласпағанына қараған әлі жолда болу керек. Таксен жезденің телефон нөмірін алуымыз керек еді, хабарласар еді. Есіміз шығып ойымызға да келмепті. Айтпақшы, нерден сұрап көрейін. Қоя тұр, жол артта дүрліктірме. Алаң боп тұрмын, Алирза. Құдай сақтасын, адамға неше түрлі ой келеді екен. Бос емес. Кіммен сөйлесіп жатыр екен? Бәлкім естіген шығар, соған байланысты сөйлесіп жатқан шығар. Мүмкін. Одан да жүгіріп барып келейін. Ай, тамағыңды ішіп алсаң шәуел. Ай, онсыз да тамағымнан ештеңе өтпейді. Барып келейін, жақсы хабар бар шығар. Иншалла. Оған бірдеңе болса, өзімді ешқашан кешірмеспін. Сені іштей сонда жақсы түсінем. Ештеңе де болмайды.
жүр. Апасы үйде ме? Жалғыз тұрады жаным, бірінші қабатта. Мен осында күте тұрайын. Қал қалай бауырым? Жақсы. Бауырым, мынауың әлі бала ғой. Лицейде оқиды. Әкет мынауыңды, басымды бәлеге қалдырма. Қайдағын айтпаш, қыз үйінен қашты. Үйіне апар. Әйтпесе бал ұрлады деп қамауға алынасың. Енді бүгін қонып шығайық, ертең ойланамыз. Айыпқа бұйырма, кіргізе алмаймын. Бауырым, мұның жарамады, токер. Қызды үйіне апар, тілімді ал. Тұра тұр бәлем. Не болды? Үйінде әпкесі бар екен. Басқа бір жерге барайық. Құдайым-ай, бір өзің сақтай көр, бір өзің есіркей көр. Қайда барар екем, кімнен сұрар екем? Ал. Енді жақсы хабар естейік, иншалла. Иншалла. Алло, Тәте, амансың ба, бұл нейір ғой? қоя тұрш, кейін хабар күтіп отырмын. Не боп қалды? Жаңа ғана естідім. Қайдан ести қойдың сақ құлақ? Денизден хабар бар ма? Қашты ол, қашты. Сенің кесіріңнен қашты. Қайдағы бір қаңғыған қатынды үйімізге әкеп тықтың. Басымызға бәле тауып бердің, бәле. Соның кесірінен қашты, Денис, сенің кесіріңнен. Ай, жетер енді, жетер. Ят емес пе, неге бұлай дейсің? Екінші хабарласушы болма, енді хабарласпа. Тәте. Ай, құдай, үзіліп қалған.